Қаратаудағы қайғылы оқиғаға қатысты күдіктіні жамбылдық полицейлер құрықтады. Естеріңізде болса, 24 сәуір күні Қаратау қаласында кәмелеттік жасқа толмаған қаршадай қыз үйірмеден соң үйіне қайтпаған. Араға тәулік сала іздестіру тобы шаһар сыртындағы сайлардың бірінен өртенген қыз баланың мәйітін табады. Енді жедел іздестірудің нәтижесінде аталған қылмысты жасаған күдікті қамаққа алынып, іс бойынша айғақтар заттар тәркіленді. Ол 37 жастағы Қаратау қаласының тұрғыны, үйленген және бұрын істі болған, яғни қарақшылыққа салыныпты. Айта кетейік, аса ауыр қылмысты ашуға ішкі істер министрлігінің Жамбыл облысы полиция департаментінің прокуратура және тағы басқа күш құрылымдарының тәжірибелі қызметкерлері жұмылдырылды. Аталған дерек бойынша бірқатар медициналық сараптамалар кешені тағайындалды. Қазіргі уақытта қылмыстық кодексің 99-шы бабы 2-ші бөлімімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Мойындағанымен, бізге оның мойындағаны ма, жоқ па, бізде барлығы дәлелді заттармен, барлығы бар, бірақ қазір таңда біз сіздерге оны айтуға болмайды. Тергеу әрекеттерінің осы амалдарын жүргізу барысында біз осы бірнеше күннен кейін барлығын анық айта аламыз. Бірқатар сот медициналық сараптамалар кешені тағайындалды. Нәтижесі бір айдың көлемінде белгілі болады. Қазіргі уақытта қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші бөлімімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда.